Баршаңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Қазір біз сіздермен математика пәнін бастаймыз, 3-ші сыныптың. Әуелі видео сабақты бастамай тұрып, мен сіздерге Instagram парақшамды қалдырып кетемін. Осында жазылуды ұмытпаңыз, мұнда да пайдалы ақпараттармен бөлісіп отыруға тырысамын. Жақсы, сабақтың тақырыбы құрылымы күрделі теңдеулер бекіту. Балалар, 3-ші тапсырмаға қараймыз, күрделі теңдеуге. Оқулығымыздың 26-27 беттері. Бірінші 56 мен x-тің бөлінісі тең 10 мен 6-ның қосындысы бөлу 2-ге. Бұл жерде 56 бөлу x тең деп жазып аламыз. Жақша ішін орындаймыз. Жақша ішінде 16 шығады. 16-ны 2-ге бөлсек 8. Міне балалар, дәл осылай қарапайым теңдеуге айналдырамыз. Екінші теңдеу дәл солай. Бірінші 340 пен 10-ды бөліп аламыз. 340 пен 10-ның бөлінісі 34. X азайту 34 тең болады 12 мен 5-тің көбейтіндісі 60-қа тең. X тең болады 60 қосу 34. X тең болады 94-ке. Орнына қойып тексереміз балалар. 94 азайту. Енді 340 пен 10-ның бөлінісі жаңа айтып өткенімдей 34 шығады. 94-тен 34 азайтсақ 60 шығады. Екінші жағын, яғни 12 мен 5-ті көбейтіп тексеріп қарауымызға болады. Келесі теңдеудің ең соңғы теңдеуі жазылған мұнда. Соны жазып аламыз. Сосын мында бізде 4-ші есеп берілген. 4-ші есепке қарайық балалар. 35 фотосурет альбомның әр бетіне 3 фотосуреттен орналастырылды. Қанша фотосурет артылып қалды? Бұл қалдықпен бөлу балалар. 35 пен 4-ті бөлеміз. 8 шығады. 3 фотосурет артылып қалды. 6-шы тапсырма. Бұл да күрделі теңдеу. Оны да жай теңдеуге айналдырамыз. 45 пен 2-нің көбейтіндісі 90. 90 көбейту y тең 900 деп жазамыз. Оқушылар, 6-шы тапсырманы болғаннан кейін оқулықта 7-ші тапсырманы берген. 7-ші тапсырмада бізге есепті теңдеудің көмегімен шығар дейді. Астында хорда 127 оқушы бар. Бірнеше қатысушыға костюм тігілгеннен кейін тігілмеген 42 костюм қалды. Неше костюм тігілді? Бұл жерде бірнеше қатысушы деп тұтқанбыз, яғни белгісіз, сондықтан x деп алдым. 127 азайту x тең 42. Міне осылай теңдеуге айналдырамыз. Келесісі әсінде бір орам матадан 14 метр қиып алынғаннан кейін онда 36 метр мата қалды. Орамда қанша метр мата болған? Бұл жерде балалар біз орамды x деп алдық. X азайту 14 тең 36.